Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі видео сабағымыз ұқсас қосылғыштар және ұқсас қосылғыштарды біріктіру. Ең әуелі ұқсас қосылғыштар дегеніміз не? Ұқсас қосылғыштардың бір-бірінен айырмашылығы коэффициенттерінде ғана болады, немесе бір-бірінен айырмашылығы болмайды. Мысалы қараңыз, 5n, 2n, минус 7n ұқсас қосылғыштар. Олардың айырмашылығы тек олардың сандары ғана әртүрлі, коэффициенттері яғни, ал әріп көбейткіштері бірдей. Әріп бөліктері бірдей қосылғыштарды ұқсас қосылғыштар деп атайды екенбіз. Ұқсас қосылғыштарды біріктіру. Ұқсас қосылғыштарды қосу ұқсас қосылғыштарды біріктіру деп аталады. Ұқсас қосылғыштарды біріктіру үшін олардың коэффициенттерін қосу керек. Алынған нәтижені ортақ әріп көбейткішке көбейту керек. Болды, е? Енді қалған мысалын қарасаңыздар да болады. Қарамай, ары қарай бірге есептер шығарайық, е? Ұқсас қосылғыштарды біріктіруге практикалық бөлімге өтейік. Ұқсас қосылғыштарды біріктіріңдер. Такс. Екінші есебін қарастырайық. 7a минус 13a минус 4a, яғни ұқсас қосылғыштарды біріктіру, олардың коэффициенттерін қосу, яғни бізде коэффициент 7 минус 13 минус 4. Яғни осыларды жеке жазатын болсақ, 7 минус 13 минус 4. Және ортақ әріп көбейткішке несеміз көбейтеміз. Сонда бізде 7-ден 13-ті алатын болсақ, минус 6, минус 6 мен минус 4-ті қосатын болсақ, минус 10a. Минус 6, естеріңізде болса, модуль үлкен санның таңбасын қоямыз, және модуль үлкеннен кішіні аламыз. Сол кезде 6 шығады. Енді екеуі де теріс сан, минус 6 мен минус 4, екеуін қосасыз, минус 10a. Тағы біреу қарастырайық, 4-ші есеп, 8b қосылған 4b, 8b қосылған 4b, минус 7b. Яғни енді мына жақшамен бүйтіп жазып жатпайық, бірден қоса берейік, 8b мен 4b-ны қоссақ 12b болады. 12b-дан 7b-ны алып тастаймыз. Сонда бізде қанша b қалады? 5b қалады. Келесі 6-шы есеп, мында жалғастыра берейік. 6-шы есепті 2.9-ға 3 соны қосатын болсақ, 5.9-сы алынған 10-сы. Бұл дегеніміз не? Модулі үлкеннің таңбасын қоямыз. Модулі үлкеннің кішін аламыз. Сонда бізде минус 4.1 сығана қалады екен. Келесі есептерге көшейік. Келесі есептерді қарастырайық. Бірінші, екінші, үшінші есепті қарастырайын. Қалғаны сіздерге болсын, е? Бірінші есеп, 3-тен 2, 2-с. Азайтылған 2-ден 1x. Құсас қосылғыш екеуі де. Ағайымнау құсас қосылғыш емес қой, ол құсас қосылғыш қосылып тұр керек еді қой. Бұл не бізде естеріңізде болса, бұны біз қалай жазыламыз? 3-ден 2x қосылған минус 2-ден 1x. Сонда бұл мынауда қосылғыш, мынауда қосылғыш. Түсіндіңіздер ме? Сондықтан мынауда қосылғыш болып есептеледі, құсас қосылғыштарды біріктіру. Сонымен ортақ бөлім 6, мында толықтауыш көбейткіш 2-ден, мында 3-ден. Сонда 2, 2, 4, 3, 1, 3 азайтсақ, 4-ден 3-ті азайтсақ 1, 6-дан 1x қалады екен. Келесі екінші есеп 4-ден 1x қосылған 3-ден 1x тең болады. Ортақ бөлім, жай бөлшектерді қосу. Мында x-ін жазып қояйық. Ортақ бөлім 12, толықтауыш көбейткіш. Мында 3-тен болса, мында 4-тен болады. 3 бірім 3, 4 бірім 4, 2-ін қоссақ 12-ден 7x. Келесі, үшінші есеп, минус 12-ден 7y, минус 6-дан 5y. Екеуі де теріс сан, теріс санға теріс санды қоссақ не шығады? Теріс сан шығады. Және y-ын қойып қоямыз, мында әріп көбейткіш. Енді коэффициенттерін қосайық.
12 мен ортақ бөлім 6-ға 12-нің өзі мында 2-ден болады, мында 1-ден. 7 мында 2 5 10, яғни 17. Бұл бөлшек коэффициентіміз, бұрыс бөлшек, бұны араласқан түрінде жазсақ болады. Минус 1/12-ден 5. Y. Қалғаны сіздерге. Келесі есепке көшейін. Жақшаны ашып, ұқсас қосылғыштарды біріктіріңдер дейді. Жақшаны ашып барып біріктіріңдер дейді. Так, екінші есеп. 5A. Мынан жалғастырайын я. Берілген қайтадан жазып жатпай. Жақшаны ашып. 5A. Қараңыз, жақшаның алдында минус таңба тұр. Жақшаның алдында минус таңба. Жақшаны ашқан кезде ішіндегілер не? Қарама-қарсы таңба өзгереді. Сонда плюс 0,7A. Ол минус қайналады. Минус 0,7A. Plus 8 деп тұрғаным, ол да қарама-қарсы таңба өзгереді, минус 8 болады. Енді ұқсас қосылғыштарды біріктірейік. 5A мен 0,7A екеуі ұқсас қосылғыш. Ал мынау ұқсас қосылғышқа жатпайды, бұның әріп көбейткіші жоқ. Түсінікті ме? Көп оқушылар шатасады осы. 5-те 0,7-ні алады, одан 8-ді алады. Одан кейін барып жазып қоятын жағдайлар болады. Бұл өте қате жағдай. Сондықтан ұқсас қосылғышына әріп көбейткіштері бірдей болу керек. Не айырмашылық сандарында ғана, коэффициенттерінде ғана болу керек. А мында А жоқ, онда ол 8 өз қалпынан тұра береді. Енді 5А-дан 0,7-ні алатын болсақ, естеріңізде болса, 5 бүтін алынған 0,7. Неге мында 0 бердім? Өйткені мына ондық бөліктерін теңестіруім керек. Мында біреуін аламын, 10-нан 7-ні алсақ 3, мына біреуі кетті, 4-тен 0-ді алсақ 4. Мында 4 бүтін 10-нан 3 А, мынау минус 8 өз қалпында жазыла береді. Келесі 4-ші есеп, мында берілгенін жалғастыра білейік, берілгенін қайтан жазып жатпайын. 9 бүтін 10-нан 6 Б, жақшаның алдында плюс таңба тұр, онда ішіндегілер еш өзгеріссіз не істеймін жазамын. Сонда плюс 7-де өзі тұр, минус 0 бүтін 10-нан 4 Б тұр. Енді бізде ұқсас қосылғыштарды қараймын. Ұқсас қосылғыштардың әріп көбейткіштері бірдей болу керек. Бізде 9,16 мен b мен минус 0,4 b. Ал 7 өздігімен қала береді, мына минус 8 сияқты мына жерде. 9,16 b минус 0,4 b. Онда 9,16-тан 0,4-ті не істеймін аламын. Мынаның таңбасы плюс, мынаныкі минус. 6-тан 4-ті алатын болсақ 2, мында 9-дан 0-ді алсам 9,2. 9,2 b. Плюс 7. Келесі 6-шы есеп. 6-шы есепті қарастырайық. Минус 5С берілген мұнда тұр. Жалғастырайық. Мынау жалғасы. Минус 5С. Жақшаның алды плюс таңбасы тұр. Плюс болса, іші еш күнде өзгеріссіз. Плюс 13, минус 6С. Минус 5С мен ортақ ұқсас қосылғыш минус 6С. Екеуінде әріп көбейткіштері бірдей. Минус 5С мен минус 6С екеуі бір-біріне, екеуі де теріс сан, коэффициенттер теріс, онда екеуі де несем қосамыз. Минус 11С қосылған 13. 13-ті қосып қойып, минус 24С дейтін балалар бар. Немесе минус 11С плюс 13 деген ережен қолданатты, үлкеннің кішісін алам, үлкен таңбасын қоямын дейді, 13-тен 11-ді алып 2-сі дейтін жағдайлар. Бұл өте қате, иә? Мынау қосылмайды. Минус 11-ға 13 қосылмайды, иә? Келесі есепке көшейік. 689. Бұнда да жақшаларды ашып, ұқсас қосылғыштарды біріктіріңдер дейді. Енді жақшаны ашпас бұрын жақшаның үлестірімділік қасиеті орындалу керек, мында теңдеп жалғастыра берейік, иә, берілген қайтадан жазып жатпай. Енді мында жақшаны ашпас бұрын жақшаның көбейтудің үлестірімділік қасиеті орындалып барып бірақ ашамыз, иә. Ал көбейту әрбір қосылғышқа жеке-жеке көбейтіледі, яғни 5-ті 4-ке көбейтсем қанша? 20. 5-ті минус 3х-қа көбейтсем қанша? 5-тің таңбасы плюс, минус 3х-тің таңбасы минус, иә. Яғни досымның жауы мағанда не? Жауы болып шығады. Яғни таңба теріс. Енді 5-ті 3х-қа көбейтсек, қанша x болады? 15x. Және жақшаның сыртында қосылған 8x-іміз бар.
Onu unutmayız. Şimdi bunda ұқсас қосылғыштар астын сызып қояйық, ya, шатаспас үшін. Ұқсас қосылғыш минус 15x пен плюс 8x. 20-ға ұқсас қосылғыш жоқ. Онда оның өзін жаза беремін. Ya, bunu bos müşe деп атайды. Тек қана сан тұрса, ол бос müşe. Ешқандай әріп көбейті жоқ, көбейткіш жоқ. Егер ол басқа да мында бір тағы бір басқа сандар ғана тұрса, ол сонымен қосылар еді. Сондықтан бұған 20-ға қосылатын ештеңе жоқ. 20-ның өзін жазамын. Кейбір оқушылар қателеседі, 20-дан 15x алады да, мында 5x қалды деп жазады. Ол 5x-ті қосады 8x-қа, 13x дейді. Бұл өте қате. Ya, ta qaytalab aytam, 20-ga ұқсас қосылғыш жоқ, сондықтан оның өзін жазам. Енді минус 15x пен плюс 8x ұқсас қосылғыш. Енді минус 15x-ға 8x қосу дегеніміз не? Таңбалары әр түрлі сандарды қосу ережесін қолданым. Бұнда, яғни 15 қарыз, 8 табысым бар. Қанша барып төлесеміз, қарызым қалып қалады ғой. Онда бізде теріс. Немесе ереже бойынша жазатын болсаңыз, модуль үлкенінен модуль кішін алам. 15-тің модуль үлкен ғой. Одан 8-ді алып тастаймыз. Сонда бізде 7 қалады. Және үлкенінің таңбасын қоямын. Үлкенінің таңбасы минус. Сонда минус 7x қана қалады. Келесі 4-ші есеп қараңыздар. Төртінші есепті қарап көрсетейік. Мында берілгенін тұрса берілгенін жазып жатпайық, ия. Тең жалғастырайын. Мында мына 4-ті не істеймін? Әр бір қосылғышқа жеке-жеке көбейтемін. Кейбір оқушылар тек қана мына жақшаның ішінде қайсысы жақын тұр, соны ғана көбейтеді, мынаны қалдырып кетеді. Бұл әр қайсысына көбейтілу керек үлестірімділік қасиеті бойынша. 4-ті 2y-ға көбейтсек, қанша y шығады? 8y шығады. 5 пен 4-ті көбейтетін болсақ, қосылған 20 шығады. Минус 11y. Енді бұнда қараймыз, ұқсас қосылғыштар 8y пен минус 11y. Енді 8y пен минус 11y қосатын болсақ, таңбалары әртүрлі. Яғни, үлкен санның таңбасына қарай минус. Онда минусты қояйық. Енді үлкеннің кішін алам, 11-ден 8 алам. Минус 3y қалады екен сонда. Және 20-ға ұқсас қосылғыш жоқ, оның өзін жазам. Плюс 20. Келесі 6-шы есепті қарастырайын. 6x өзін жазамыз. Енді қараңыз, мынау жақшаны ашқан кезде минус 3, ия мынау. Ол ішіндегі әр қайсына жеке-жеке көбейтіледі. Сонда минус 3-ті x-қа көбейтетін болсақ, минус 3 мынаның таңбасы мынау x плюс. Теріс сан мен оң санды көбейтсек не болушы еді? Немесе жауымның досы маған да жау болады. Сонда минус 3. Енді 3 пен x-ті көбейте саламыз, ол 3x. Енді минус 3, минус 7. Жауымның жауы маған не болып кетеді? Дос болады. Сонда ол плюс 21 шығады. Енді ары қарай есеп ықшамдайтын болсақ, ұқсас қосылғыш 6x пен минус 3x. Иә, 6x минус 3x. Енді білеміз, 6x-тан 3x-ті алсақ, 3x қалады. 21 өзі жазыла салады. 21. Қалғаны сіздерге болсын, келесі есепке көшейін. Саяхатшылар А километр жолды велосипедпен, одан 80 километр артық жолды машинемен жүрді. Саяхатшылар барлығы неше километр жол жүрді? Велосипедпен қанша жол жүрді? А километр жол жүрді. Белгісіз, е? Ал одан 80 километр артық жолды машинемен. Машинеде қысқарта жазып қояйық. Анадан 80 км артық. Онда мынау А болса, оған не 80-ді қосам. Енді бізге саяхатшылар барлығы неше километр жол жүрді дейді? Екеуін не істеймін? Қосам. Велосипедпен жүрген жол және машинамен жүрген жол. А қосылған, велосипед жаздым, енді машинамен жазамын. А қосылған 80. Я математикалық, мына сөйлемді математикалық модельдедік. Яғни ұқсас қосылғыш А мен А қосылады. 2A. Қосылған 80. Бітті. Келесі есеп. Есепті шығарудың алгебралық өрнегін құрастырып, оның мәнін табыңдар. Құйманың құрамында мыс қалайы және мырыш бар. Ондағы қалайы м килограмм. Ал мыс одан 5,12 есе көп. Мырыш 0,108 килограмм. Құйманың массасын табыңдар.
Ondağı m teng 0,16. Birden berilgenini paylanıp çıkarsak bolat. Taks mas kalayı yani marşıya kısaca yazayık. Sonmen mıs bizde deyit m kilogram, bırak mında mıs'tın salmağın bergen 0,16 kilogram. Yazık boyağı birden 0,16 kilogram. Kalayı al tak. Kalayı m kilogram eken o keşerim sorayım. Kalayı eken bizde. Kalayı m kilogram. Yani kalayımız 0,16 kilogram. Mıs odan 5,12 ise köp. Yani mına 0,16'dan 5,12 ise köp dese onun isim 5,12'ye köbeytemiz. Mırış 0,108 kilogram. Kıymanın massasını tabındır. Yani mına çıkkanın barlığın, mınadan çıkkan, mınadan çıkkan, mınadan çıkkanların barlığın ne isteyiz? Kosasız. Kalganı sizlerge bolsun. Kelesi. Tak, 692 sep. Kitap süresindeki kitaplar 3 qatarga ornalastırılgan. Birinci qatarda N kitap var. Birinci qatardagıdan ikinci qatardagı kitaplar 1,12 esе artık. Yani jaña mında bizge örnegin kurastırıp bergen ya tapsırma. Men mında birden mänin paydalanıp jazıp koydum. Endi mında birden ärip örnegin kurastırıp alayık. Ya? Birinci qatarda N kitap var. Birinci qatarda N kitap var. İkinci qatarda birinci qatardan 1,12 esе artık. Yani manadan 1,12 esе artık degen 1,12 n. Üçüncü qatarda kitaplar 1,13 esе artık. Birinci qatardan 1,13 esе artık. Yani ol 1,13 n boladı. Kitap süresinin 3 qatarında neşe kitap var? Bunun barlığı nesim? Xosamın. Tak. Birinci qatarda n қосылған, екінші қатарда 1,12 n қосылған, үшінші қатарда 3, так, 3 емес, 1,13 n. Енді бұның барлығын қосатын болсақ, қанша шығады? Бізде тең жалғастырсақ, мында 1 бар. 1, 2,12, оған 1,13 қоссақ, 2,15 n екен. Ал бізде n-нің мәні 20-ға тең, сонда 2,15 көбейтілген 20. Енді бұны өзіңіз табыңыз ары қарай. Келесі, тік төрт бұрыштың ұзындығы а сантиметр, ал ені одан 3 сантиметр қысқа. Ұзындығы а сантиметр, ені 3 сантиметр қысқа. Яғни ені 3 сантиметр қысқа дегенді қалай жазсам, а минус 3 десем болады. Тік төрт бұрыштың периметрін табыңдар. Енді бұның да өрнегін құрастырып алайық. Бізге екі еселейміз және ұзындығы мен енін қосамыз, ә, естеріңізде болса, а қосылған a minus 3. Енді a мен a-ны қосатын болсақ 2a, так, 2 көбейтілген жақшаның ішінде 2a minus 3. Енді не істеймін? Жақшаны ашамыз. Жақшаны ашып жіберейік. Жақшаны ашсақ 2 ішіндегі әр жеке-жеке қосылғышқа көбейтіледі. Сонда бізде 4a minus 6 болады. Енді а-ның мәні бізде берілген 8-ге тең. Енді өрнек периметрін тапсақ болады. 4 көбейтілген 8 минус 6. Сонда 4 8-іміз 32, 32-ден 6-ны алатын болсақ 26 сантиметр екен. Келесі есепке көшейік. Жақшаларды ашып, өрнекті ықшамдаңдар дейді. Ақшаларды ашып, өрнекті ықшамдайық ендеше, ә? Так, екіншісін қарастырайын, төртіншіні қарастырайын, алтыншы есептерді қарастырайық. Так, берілгені мынау тұр дейік, ә? Екінші тең бірден жақшаны ашудан бастайын. Жақшаны алдында мында іштеңе қойылмаған, онда бізде ең бірінші тұрған өрнектің алдында плюс таңба болса қойылмайтын білеміз. Онда жақшаның іші еш өзгеріссіз жазылады. X қосылған 6 Y. Енді мына жақшаның алдында минус таңбасы тұр. Жақшаның ішіндегі өрнектер не қарама-қарсы таңба қосады. Яғни мында плюс 8x болса, ол минус 8x болады. Мында минус 7y, ол мына минустың әсерінен плюс 7y болады.
Енді ұқсас қосылғыштарды біріктірейік. Яғни мұнда ұқсас қосылғыш x пен минус 8x. 6y пен 7y. Ұқсас қосылғыштарды осылай бірдей сызықтар, бірдей белгімен сызық болсақ өзіміз қателеспейміз. Сонда x пен минус 8x-іміз қанша болады? Мұнда x-тің алдында бір коэффициент бар. Сонда 1x-тан 8x-ті алсақ, үлкеннің таңбасы қойылады, модуль үлкеннің. Және модулі үлкеннен модулі кішін аламыз. Сонда минус 7x болады. 6y пен 7y не істеледі? Қосылады. Екеуінде таңбасы плюс, сондықтан оларды қоса береміз. 13y болады. Минус 7x плюс 13y. Енді бұны бір тағы бір мысалмен айтып өтем. Айтам. Мұнда яғни біз мысалы үйде немесе қалтамызда алма болса. Біз қалтамызда мысалы қазір бір алма бар. Одан 8 алманы алып кете аламыз. Бірақ өзімізде жоқ болғандықтан біреуден қарыз қаламыз. Өзі біреуден қанша қарыз аламыз? 7 алма аламыз, е? Ол қарыз бізге минус. Осылай айтамыз. Енді 6y мен қалтамда алмұрт, е? Мына уже мына x алма болса, y-ді алмұрт дейміз, е? Бірақ біз алма мен алмұртты қосамаймыз ғой. Ол алмұрт пен алмұрт пен алмұрт қосылады. Алма мен алма қосылады, е? Ал немесе алмадан алма алынады, алмұртқа алмұрт қосылады деген сияқты. Осы нәрседен сақ болсаңыздар, е? Қарапайым бір мысалмен түсіндірген тиімді болады бізге. Және сізге де оңай болады. Сондықтан осы бір алма, алмұрт, қарыз, табыс деген сияқты мысалдарды жиі келтіремін сабақта. Келесі 4-ші есеп. Ең бірінші жақшада алды плюс. Онда ішіндегі өрнектерді сол қалпында жазамын. Екінші жақшаның алды минус. Онда жақшаның ішіндегілердің барлығын істейді. Қарама-қарсы таңба өзгереді. 6m деп тұрғаным минус 6m болады. Так. Минус 6m болады. Плюс 5-ім минус 5 болады. 3-ші жақшаның алдында да минус. Ол 3-ші жақшаны m. Ол минус m болады. Және минус 1-ім. Ол алдында, жақшаның алдындағы минус. Ол минус 1-ге әсер етеді. Плюс 1 болады. Яғни қарама-қарсы таңбаға ауысты. Енді ұқсас қосылғыштар бізде әріп көбейткіштері бірдей. M, минус 6M және минус M. Және бізде на, жайғаны тұрған сандарды бос мүше. Бірдей бір белгімен сызық қояйық. Енді M-нан 6M-ді алсам, минус 5M қалады. Минус 5M еді, минус M қосылады. Қайтадан минус 6m болады. Немесе, біз білеміз, мына m мен мына минус m бір-біріне қарама қарсы. Ал бізде қарама қарсы сандардың қосындысы не болады? Жойылып кетеді, 0 болады. Сонда бізде минус 6m-нің өзі ғана қалады. Және 3 минус 5. 3 минус 5 ол минус 2. Және минус 2 плюс 1 ол минус 1 болады. Қалай шықты минус 2 мұнда? 3-тен минус 5-ті алсаңыз, үлкеннің таңбасы қойылады. Сонда минус, және 5-тен 3-ті алып тастаймын, 2. Сонда минус 2. Минус 2 мен плюс 1-де солай болады. Яғни үлкеннен кішісін аламын, 1 қалады, үлкеннің таңбасы минусты қоямын. Сонда минус 6m, минус 1. Келесі 6-шы есеп. Тең. 0,2x. Бірінші жақшаны алды плюс, сондықтан еш өзгерісі жазам ішіндегілерді. 0,2x минус 3. Екінші жақшаның алды минус, ішіндегілерін қарама қарсыға өзгерді. Минус x плюс 2. Үшінші жақшаның алды минус, ішіндегілерін қарама қарсыға өзгерді. Минус 0,4x. Минус 1 ол плюс 1-ге өзгереді. Енді ары қарай есептейік. Ұқсас қосылғыштар 0,2x минус x минус 0,4x. Және минус 3 плюс 2 плюс 1. Енді мынау сіздерді қиындық туғызбас үшін
Нанын алдында минус 1 бар. Мынау минус 0,14. Енді қарайық. 0,2x минус 1, минус 1x. Ол қанша болады? Минус 0,18x. Ya, birden 0,12'ni алып тастаймын, сол кезде 0,18 қалады. Таңба минус. Енді мына минус пен минус не істеледі? Қосылады сол кезде. Теріс санға теріс сан қосылса, теріс сан шығады. Енді 0,8'ге 0,14'ті қоссақ, 1,12. Яғни минус 1,12 x. Минус 3 плюс 2, ол қанша болады? Минус 1 болады. Минус 1'ге плюс 1, ол 0 қалады. Сонымен жойылады, иә? 0 қосылғыш жазылмайды. Қалған есеп сіздерге келесі есепке көшейін. Жақшаларды ашып, өрнекті ықшамдаңдар дейді. Жақшаларды ашайық ендеше. Екінші есеп. Так, мында берілгенін жазып жатпайық. Жалғастырайын, бірден. Жақша, жақшаны ашпас бұрын, жақшаның алдында санға, яғни көбейтудің үлестірімділік қасиетін пайдаланып, жақшаны ашайын. 4x ға көбейтсек, 4x, 4y ға көбейтсек, плюс 4y, плюс 5-ті 2x ға көбейтсек, бірден жазайын, 5-ті 2x пен көбейтсек, қанша x болады? 10x болады. 5-ті минус y ға көбейтсек, минус 5y болады. Құсас қосылғыш, әріп көбейткіштері бірдей болу керек. Немесе сандар болу керек, бос мүшелер болу керек. 4x-ға 10x-ті қосатын болсақ, 14x. Енді бұнда қалған 4y пен минус 5y. 4y минус 5y. Қанша? Үлкенінің таңбасы қойылады, үлкенінен кішіні алам. 1y қалады, яғни 1 жазылмайды, жай ғана y-тің өзі жазылады. Келесі 4-ші есепке кірсек. Жалғастырайын, берілген жазып жатпайық. Минус 4-тен 3 дейді, көбейтілген 3-тен 1m. Мына минус 4-тен 3-ті жақшаның ішіндегі әр бір өрнекке жеке-жеке көбейтем. Минус 4-тен 3. Мынау теріс, мынау оң. Жауымның досы маған жау болады. Сондықтан таңбасы теріс. Көбейтілген 3-тен 1m. Енді минус 4-тен 3-ті n-ға көбейтем. Жауымның досы тағы да не болады? Жау. Минус 4-тен 3-ті n-ға көбейтсек, минус 4-тен 3n. Енді келесі жақшаға өтейік. Бұның алдында минус 4-тен 1-ді, бұнда ішіндегі әр бір өрнекке көбейтем. Минус 4-тен 1-ді 3m-ға көбейтсек, жауымның досы маған жау болады. 4-тен 1-ді 3-ке көбейтсек, минус 4-тен 1 көбейтілген 3m. Минус 4-тен 1-ді n-ға көбейтсек, тағы да жауымның досы маған жау болады, яғни минус 4-тен 1n. Енді ұқсас қосылғыштар, ұқсас қосылғыштан бұрын көбейтуді орында болайық. Мында 4-тен 3 пен 3-тен 1 көбейткенде мында қысқарып кетеді. Сонда минус 4-тен 1m қалады. Естеріңізде болса, минус 4-тен 3n-нің өзін жаза береміз. Минус 4-тен 1 мен 3-ті көбейтсек, минус 4-тен 3 болады. Яғни бөлімінде 1 бар, 3 пен 1 көбейтіледі, 4 пен 1 көбейтіледі. Сонымен минус 4-тен 3m. Мұнда минус 4-тен 1n-нің өзін жасыламыз. Мұнда не болады екен көрейік. 4-тен минус 4-тен 1m мен минус 4-тен 3m ұқсас қосылғыш. Мұнда минус 4-тен 3n мен минус 4-тен 1n ұқсас. Енді минус 4-тен 1m мен минус 4-тен 3 екеуі қосылады. Екеуі де таңбасы теріс, онда теріс сан шығады екеуін қоссақ. 4-тен 1 мен 4-тен 3 қоссақ, 4-тен 4 болады. Да? Екеуі де ортақ бөлім 4. 1 мен 3-ті қосам 4. 4-ті 4-ке бөлсек 1 ғана қалады. Ол 1-ді жазбай қойсақ болады. Яғни минус 1m. Минус 4-тен 3n мен минус 4-тен 1m дәл солай. Ортақ бөлім 4. 3 пен 1 қосылады 4. Екеуінің де таңбасы теріс, сондықтан теріс сан шығады. 4-тен 4 бұдан қысқарады, сонда минус 1n ғана алады.
Қалған есеп сіздерге. Келесі есепке көшейін. Өрнекті ықшамдап, оның мәнін табыңдар дейді. Өрнекті ықшамдап, оның мәнін табатын болсақ, қалай болады? Есептейік. Бірінші ықшамдап алайық. Ықшамдап алу үшін не істеуіміз керек? Жақшаны ашуымыз керек. Так, қайсынан бастайын? Так, екінші есеп шығарып кетейін, я. Қалғаны сіздерге болсын. 3,5-ті 3-ке де көбейтемін, минус 4-ға да көбейтемін. Сонда 3,5-ті 3-ке көбейтейік. Одан кейін, мынаның таңбасы плюс, мынау минус. Яғни, досымның жауы, маған да жау болды. Таңбаны қойдық, енді 3,5-ті 4-ке көбейте береміз, қорықпай ғана. 3,5 көбейтілген 4 ба. Жақша бітті ашылып, енді жақшаның сыртында минус 5,7 қосылған 8 ба. Енді ұқсас қосылғыштарды біріктірейік. Одан бұрын көбейтуді орындап алуымыз керек. 3,5-ті 3-ке көбейтетін болсақ, 10,5. 3,5-ті 4-ке көбейтетін болсақ, минус 14 ба екен, е? Минус 5,7 плюс 8 ба. Тең болады қанша? Құсас қосылғыш, яғни мұнай 10,5 пен минус 5,7. Екеуі де бос мүше. Мұнда минус 14 ба мен 8 ба. Енді 10,5-тен 5,7 алатын болсақ, мұнда 5 жетпейді, біреуін алсақ, 15-тен 7 аламыз, 8, өтірдің астына өтір қоямыз, мұнда 9, 9-дан 5 алсақ, 4,8. 4,8. Келесі, минус 14 ба, плюс 8 ба. Модуль үлкенінің таңбасы қойылады, яғни минус, үлкенінен кішін аламын. Модуль үлкенінен, мынаның модулі үлкен, мынадан модулі 14-тен 8 аламыз, модульдерін азайтамыз. Сонда бізде минус 6 ба шығады. Енді бізде баның мәні 1,3. Енді өрнектің мәні табаламыз. 4,8-нің өзін жазам. Минус 6 көбейтілген 1,3. 4,8. 6-ны 1,3-ке көбейтетін болсақ, 1,3-ті 6-ға көбейтетін болсақ, сіздерге қайталау болсын деп жатырмын, бір жағынан ондық бөлшектерді көбейту. 3 6-м. Қанша? 18. Бір ойда 6 1 6 ойдағымен 7. Енді өтірден кейін бізде бір цифр бар, мұнда да бір цифр болу керек, сонда 7,8. 4,8-ден 7,8-ді алатын болсақ, модулі үлкен таңбасы минус, енді 7,8-ден 4,8-ді алам. Сонда бізде 3,3 ғана қалады екен. Қалған есеп дәл осылай өздеріңізге қалсын. Келесі есепке көшейін. Компьютерде терушіге берілген шығарманың бет саны А. Ол бірінші күні барлық шығарманың 5-тен 3-ін терді. Екінші күні 4-тен 1-ін терді. Шығарманың неше беті терілмей қалды? Барлығы бізде А. Барлық бет саны А. Бірінші күні қаншауын терді? 5-тен 3-ін терді. Яғни мына А-ның 5-тен 3-ін терді. Онда бұл 5-тен 3-ін табу үшін, барлық беттің 5-тен 3-ін табу үшін 5-тен 3-ті А-ға көбейтеміз. Сонда 5-тен 3 А шығады. Естеріңізде болса, санның бөлігін табатын кезде сол бөлік сол санды, сол бөлікке сәйкес санға көбейтетін едік қой. Яғни екінші күнге қанша қалады? Екінші күні 4-тен 1-ін терді. Мына А-ның 4-тен 1-ін терді, яғни 4-тен 1 А. 4-тен 1 бөлігін табу үшін, сол 4-тен 1-ге сол санды көбейтеміз. Сонда неше беті терілмей қалды дейді. Сонда ол 2 күнде мынаны теріп тастаса, екеуін істеймін, қосам. 5-тен 3 А қосылған 4-тен 1 А. Және бұл шыққанды мынадан алып тастаймын барлығынан. Мына бөлігін теріп тастады ғой. Ал мынау барлығы еді. Сонда терілген бетті алып тастасақ, терілмеген бет қалады. Сонда өрнегі былай болады. А минус жақшаның ішінде 5-тен 3
A қосылған 4-тен 1 A. Бұнда жақшаны ашып тастасаңыз болады, немесе жақшаның ішінің бірінші орында болсаңыз да болады. Өйткені жақшаның ішінде де ұқсас қосылғыштар бар, ия. Бұнда A минус жақшаның ішінде екеуіне ортақ бөлім 20. Бұнда A-ны қойып қояйық, A-ны жазып қояйық. Бұнда 4, бұнда 5. 3 4 12, 5 1 5, 12'den 5 alsak 7. Енді мында біз 1 бар. Бөлімінде 1 бар деп есептесек, ортақ бөлім 20. Мында 20, а азайтылған 7. Мында 13 қалады. 20'dan 13 бөлігі, 20'dan 13 а беті терілмей қалды. Келесі есепке көшейік. Так, мына бір жерде қате кеттік, қате кетті. Мында қате кеттім, я. Мен өшірейін, кешірім сұраймын. Мына бір жерде қосуымыз керек екен, я. Мында қосылу керек еді. Мен азайтып жібердім. Мында толықтауыш көбейткіш 5, мына 4-тен 3, 4 пен 3-ті көбейтсек 12, 5 1 5, екеуі қосылады, сонда 17. Мында 1 бар болса, ортақ бөлім 20, мында а әріп көбейткішіміз. Мында толықтауыш көбейткіш 20-дан болса, бөлімінде 1 бар, сонда 20-дан 17-ні алсақ, 20-дан 3 бөлігі терілмей қалды. Келесі есепке көшейік. Есептерді шығарудың өрнегін құрастырып, ықшамдап, оның мәнін табыңдар дейді. Я, бірінші өрнек құрастыру керек, одан кейін ықшамдап, одан кейін барып есептейік. Енді қараңыз, інісі x жаста, ағасының жасы одан 1,5 есе, ал әкесінің жасы 3,5 есе үлкен. Атасының жасы баласы мен немерелерінің жастарының қосындысына тең. Атасы неше жаста? Мұндағы x тең 12. Енді математикалық сауаттылықта дәл осындай адам жасына қатысты есептер өте жиі кездеседі. Және оның шығару өрнегін түсініп алуға тырысыңыз. Сонымен бізде берілгені інісі, ағасы және әкесі берілген, әкенің жасы берілген. Інісі x жаста болса, ағасы одан 1,5 есе үлкен. Мынадан 1,5 есе үлкен дегенді 1,5-ке не істеймін, көбейтемін x-ті. Сонда 1,5 x болады. Әкесі 3,5 есе үлкен. Онда 3,5 x болады. Иә? Мына бірінші сөйлемді математикалық модельде жаздық. Иә, математикалық тілде жаздық. Моделін құрастырдық математикалық. Енді келесі екінші сөйлем. Атасының жасы дейді. Баласы мен немерелерінің жастарының қосындысына тең. Атасы неше жаста дейді. Енді атасы бар, е? Атасы мына үшеуінің қосындысына тең дейді. Атасының жасы. Е, баласы және немерелерінің қосындысына тең. Енді осылардың барлығын қосамыз, сол кезде атасының жасы шығады. Ал кеттік. И қыз қосылған 1,5 x қосылған әкесінің жасы 3,5 x. Бұның барлығын қосатын болсақ, мында білеміз, коэффициент 1, 1,5 пен қосылса 2,5, оған 3,5 қосылса 6 x. Енді бұндағы и қыз 12 дейді. Өрнегін құрастырдық, ықшамдадық, енді өрнектің мәнін табам. 6 көбейтілген 12, сонда бізде 72. Яғни атасының жасы 72 жаста. Келесі 700-ші есеп. 15 метр қашықтықтан мысық иттен 1 метр секунд жылдамдықпен қашты. Ит оны 9 метр секунд жылдамдықпен қуды. Т секундтан кейін ит пен мысықтың арасы неше метр болады? Мұндағы В тең 6, Т тең 4. Енді қараңыз, 15 метр қашықтық. Мұнда мысық тұрса, мұнда 15 метрдан кейін не тұр? Так, мында ит екен ғой. Ит, мында мысық. Енді ол мысық 1 метр секунд жылдамдықпен қашады. 1 метр секунд жылдамдықпен қашады. Ит оны 9 метр секунд жылдамдықпен қуады дейді. Енді олардың ара қашықтығы қалай табамыз? Қуып жету жылдамдығын табуымыз керек. Қуып жетуін 9-дан азайтам V-ны.
Және оны көбейтем. Тыға. Сонда қуып жететін уақыт шығады е бізде. Енді бізге сұрап тұрғаны, нені сұрап тұр? Біз бұлай қиындау болады, так басқа көрсетейін е. Мынау 9 метр секунд болса, 9 метр секунд көбейтілген т. Бұл кетіп бара жатса, бұған мысықтың жүрген жолы, мысықтың жүгіретін жолы тең болады. Так, мынау иттің жүретін жолы, иә, иттің жүретін жолы қуып жету үшін мынаған дейін жүру керек қой. Ол мына аралық 15 метрді жүріп өтеді. Және одан кейін мысықтың қашқан кездегі жүріп өткен жолын жүріп өтеді. Сонда мысықтың, иттің жүрген жолын табу үшін мына 15-ке қосамын. Қосамын, қосамын, такс. Мына мысықтың жүрген жолы. Мысықтың жүрген жолы V көбейтілген T. Сонда біздің есептейтініміз қанша болады? 9-ды T-ға көбейтсек 36. Енді орындықтың мәндерін орнына қоятын болсақ. 15 қосылған 6 мен 4-ті көбейтсек 24. Такс, такс. Так, мына сұрақты мен дұрыс түсінбей қалдым. Түсінбедім, кешірім сұрайым. Сұрақ. Сұрақ бізде арасы т секундтан кейін ит пен мысықтың арасы неше метр болады дейді. Т секундтан кейін ит пен мысықтың арасы неше метр болады дейді. Я, осы нәрседен қате кеттік. Тоғызға төртті көбейтсек, ол 36 метр жүріп ұстайды. 36 метр жүріде. Ал такс, мысығымыз қанша жүріп ұстайды? Мысықтың жылдамдығы 6 екен, ол көбейтілген 4. Қанша болады? 24 метр. Және бұлардың арасында мынау мысық 24 метр жүріп жатыр. Мынау 36 метр. Енді мынау 36-ға тағы қосам 15-ті. 36-ға 15-ті қосып 24-ті не істеймін? Алып тастаймын. 36-ға 15-ті қоссақ бізде қанша? 36-тан 15-ті аламыз. Және 24-ті аламыз. Каналдан өту үшін 3 тақтайды қатарластыра отырып өткел жасалды. Бірінші тақтайдың ені а сантиметр. Екінші тақтайдың ені одан 20 сантиметр артық. Ал үшінші тақтайдың ені біріншісінен 10 сантиметр кем. Осы 3 тақтайдан жасалған өткелдің ені неше сантиметр? Қысқаша суретін салып көретінбіз, осындай бір 3 тақтай дейді. Келесі тақтай, так, басқа түспен алайын. Екінші тақтайымыз одан 20 сантиметр артық дейді. Тағы бір тақтайымыз. Біріншісінен 10 сантиметр кем дейді. Үш тақтайдың, осы үш тақтайдың жасалған өткелдің ені неше сантиметр? Мынау бір өткел болды. Енді осының енін табуымыз керек. Қалай табамын? Мынау бірінші тақтай, екінші, үшінші тақтай. Сонымен бірінші тақтайдың ені а сантиметр,
Екінші тақтай, одан 20 сантиметр артық, яғни A плюс 20. Үшінші тақтай 10 сантиметр кем. Бірінші тақтайдан, е? Біріншісінен 10 сантиметр кем, яғни A минус 10 болады. Енді үшеуін табуымыз керек. Үш тақтайдан жасалған өткелдің ені. A қосылған A плюс 20. Және қосылған A минус 10. Бұның барлығын қосатын болсақ, ұқсас қосылғыштарды біріктіреміз. A, A, 3, A болады. 20 мен минус 10 да ұқсас қосылғыш, немесе екеуі де бос мүше. Бұлар 20 және минус 10, ол азайтылады. Сонда бізде плюс 10 қалады. Енді бізде A-ның мәні бар. 3 көбейтілген 50 қосылған 10. Сонда бізде неше шығады? Бұнда 150, оған 10 қостық, 160 сантиметр екен. Келесі есептерге көшейік. Жақшаны ашып, ұқсас мүшелерді біріктіріңдер дейді. Жақшаны ашып, ұқсас мүшелерді біріктіріңдер дейді. Ылғи араласандар, жай бөлшектер берілген. Так, 4-сін қарастырайық, қалғаны сіздерге болсын. Барлығын шығарып бергеннен асағатты пайда болмайды, сол себептен өздеріңіз шығарыңыздар. Минус 2.8-ден 3, так, мұнда берілгенін тұрса, мұнда жалғастыра берейін, е? Минус 2.8-ден 3, так, мұнаның таңбасы минус, но плюс. Сондықтан минус пен плюсті көбейтсе, немесе жауымның досы жау, деп таңба минус. Енді арғай сандарын көбейте берем, 4С. Енді плюс 19-дан 8-ге көбейтем. Но минус, плюс. Жауымның досы, меғанда жау. Сондықтан минус 2.8-ден 3. Көбейтілген 19-дан 8. Шақшан сұртында 9.2-ден 1. С. Тең не болады? Минус... Нау араласын, сондықтан оны бұрыс бөлшекке айналдырсақ, 8 өз қалады, 16, 19, көбейтілген 4, С. Минус 2.8-ден 3, ол да минус 8-ден 19, көбейтілген 19-дан 8. Қосылған 9.2-ден 1 С. Сонымен қысқартатын болсақ, қысқартатындарды мында 19 бен 19 1 қалады, 1. Мында 8 бен 8 қалады, мында да 1, 1. Мына жерде 8 бен 4 қысқарады, мында 1 қалса, мында 2 қалады. Мынан бөлімде 1 бар екен ескересіздер. Енді қалған нәрселерді жазайық. Қалған сандарды. Минус 2-ден 19 С қалады. Минус 2-ден 19 С. Мұнда минус 1 ғана қалады. Минус 1. Плюс 9 бүтін 2-ден 1 С. Енді бұнда ұқсас қосылғыш. Минус 2-ден 19 С мен 9 бүтін 2-ден 1 С. Мұнда минус 1 өзімен өзі қалады. Сонымен тең. Минус 2-ден 19-сы бұрыс бөлшек, оны араласанға айналдыратын болсақ, минус 9 бүтін 2-ден 1 С. Минус 1 плюс 9 бүтін 2-ден 1 С. Біздің ұқсас қосылғыштарымыз қарама-қарсандар екен байқадық, яғни таңбаларындағы айырмашылық, онда бұлардың қосын жойлады, 0 бұл көтеді. Сонда бізде жауап қалады, минус 1 ғана қалады. Қалған есеп сіздерге болсын, келесі есепке көшейін. Теңдеуді шешіңдер дейді. Екінші мен төртіншіні қарастырайын, қалғаны сіздерге болсын. Екінші есеп, так, берілгенін жазып жатпайық. Жалғастырайын. Жақшаны ашу, одан кейін ықшамдап барып, бірақ теңдеуді шеше аламыз. Яғни жақшаны ашарда жақшаның сыртындағы көбейткішті көбейтудің үлестірімділік қасиеті бойынша көбейтеміз. Сонда
2 bütün 7'den 1 köbeytilgen 2 bütün 3'ten 1 x. Ya 2'nin tanbası da plus, sonuçtan altına plus koyumuz. Buna 2 bütün 7'den 1 minus 1 bütün 5'ten 2. Dosumun jauı, mağın jauı oladı. Sonuçtan minus koyumuz da endi 2 bütün 7'den 1 men 2 bütün 7'den 1 köbeytilgen 1 bütün 5'ten 2. Келесі, минус 3-ті 2x-ға көбейтсек, минус 6x. Минус 3-ті минус 1-ге көбейтсек, плюс 3. Тен бізде 9. Келесі, мұнда аралас сандар бар. Оларды көбейтуді орында балайық. 2 бүтін 7-ден 1 дегеніміз 7-ден 15 көбейтілген 3-ден 7, е? 3-ден 7x. Минус 2 бүтін 7-ден 1 ол 7-ден 15 көбейтілген 1 бүтін 5-ден 2 дегеніміз 5-ден 7. Минус 6x плюс 3-ден 9. Ал енді есептейтін болсақ. Мұнда қысқаратындар бар. Так, басқа түспен орындайын. 3-пен 15 қысқаратында 1, мұнда 5 қалады. 7-мен 7 қысқарады 1, 1. 7 мен 7 қысқарады 1 де 1 қалады, мында 5 пен 15 қысқарады 1, мында 3 қалады. Сонымен берілгендерді жазатын болсақ, қалғандарын 5x аз айтылған, мында барлығы 1, мында 3 қалады, аз айтылған 3 минус 6x плюс 3 тен 9. Оқсас қосылғыштарды біріктіретін болсақ, 5x минус 6x. Мына минус 3 плюс 3. Енді қараңыз, қарама-қарсы сандар, олардың қосындысы 0 болады. 5x-тан 6x-ті алсақ, минус x қалады. Тең бізде 9 ғана қалады екен. Енді бізге не керек? X-ті табу керек. Алдында минус 1 бар. Сондықтан минус 1-ді не істеймін? Бөлемін x. 9 бөлінген минус 1. Сонда бізде x тең шығады. 9-ды минус 1-ге бөлсек, минус 9. Сонда біздің теңдеудің жауабы минус 9 екен. Такс, мынаны алып. Келесі 4-ші есепті қарастырайық. Я, мына жаққа қойып қояйын. Көрініп тұр деген үміттемін. Келесі 4-ші есепті жалғастырайын. 4-ші есепті де дәл осы секілді деген. Есепте екендіше. 4-ші есеп. 5 бүтін 3-тен 1 көбейтілген 2 бүтін 4-тен 1 x. Екеуі де оң таңба, сондықтан жаза беремін. 5 бүтін 3-тен 1 көбейтілген 2 бүтін 4-тен 1 x. 5 бүтін 3-тен 1-ді 8-ден 3-ке көбейтем, 2-інде таңбасы плюс, оны көбейте береміз. 5-ден 5 бүтін 3-тен 1 көбейтілген 8-ден 3. Минус 1 бүтін 15-ті 7x-ға көбейтем. Минус пен плюс көбейтілсе, минус шығады. Минус 1 бүтін 15 көбейтілген 7x. Минус 1 бүтін 15-ті 4-ке көбейтем, плюс 4-ке... Бұнда да жауымның досы жау. Яғни таңба минус, енді 1.15-ті 4-ке көбейте береміз. Тең болады 2 дейін. Енді кеттік. Мұнда аралассан, бұларды бұрыс бөлшек түрінде жазатын болсам, 5 үшін 15, 1-ді қосам 16. 3-тен 16 көбейтілген. 2 мен 4-ті көбейтеміз 8, 1-ді қосам 9. Алымына 9 бөлімі өзі қолпында жазылады. Қосылған 5 бүтін 3-тен 1 ол дегеніміз 3-тен 16 көбейтілген 8-ден 3 аз айтылған 1 бүтін 15-ті 7-ге көбейтетін болсақ бізде қанша? Минус 10 бүтін 10-нан 5 шығады. 10 бүтін 10-нан 5 x. 1 бүтін 15-ті 4-ге көбейтетін болсақ минус 6. Сонда бізде тең 2 шығады. Енді қысқарту 3 пен 9 қысқарады, мұнда 3 қалады. 4 пен 16 қысқарады, мұнда 4 қалады, мұнда 1 қалады.
3 ben 3 kıskarıp kedet 1, mında da 1. 8 ben 16 kıskarında 2 kalsa, mında, mında 1 kaladı, mında 2 kaladı. Keşirinizdir. Şimdi kalan örnekler de yazayık. 4 üşüm, bizde kança? Mında x kalkaptı o x. 4 üşüm 12, 12'ni x'e koydum, sonunda 12x. Kosulgan 2 minus 10 bütün 10'dan 5 2 minus 6 teyen 2. Şimdi bunda ısas kosulgıştar 12x ben minus 10 bütün 10'dan 5 x. 2 men minus 6 bizde bos müşe. Bular da biriktiremiz. Tak 12x minus 15, 10 bütün 10'dan 5 x. Ol bizde kança bulat? 1 bütün 10'dan 5 x. 2 men minus 6, minus 4. Teng 2 ekin. 1 bütün 10'dan 5 x kaladı. Mında azaytkış belgisiz, azaytkış belgili. Azaytkışta ayırmanın mänine kosamız. Sonda 2 kosulgan 4. 1 bütün 10'dan 5 x teng bizde 6. Bu da x teng 6 bölüngen 1 bütün 10'dan 5. 6'ını 1 bütün 10'dan 5'ke bölsek bizde 4 çıkadı. Yani x teng 4. Kelesi esepke köşeyik. Jakşan aşıp, örnekte ıksamdandır, dedi. Al, gettik, jakşan aşayık. Tak, ikinci esep, karastırayık. Jalgastırayın ya, berilgen da bar eken. A plus 8, birinci jakşanın 6, plus, onda özün jaza berim, jakşanın işte. Jakşanın 6 minus bolsa, işin karamağırsa özgürtü. Minus A, minus B olup ketet. Jakşanın 6 plus, onda jakşanın işindegin eş özgürsüz jaza berim, B minus C. Тең не болады? Құсас қосылғыш А мен А, минус Б мен, плюс Б, 8 мен, минус сыға о жоқ. Е? Сонда А минус А, таңбалары қарама қарсы, онда жойылып кетеді. Жойылып кетеді, 0. 8 минус, так, минус Б мен, плюс Б да сондай, қарама қарсы таңбалар, бұлар жойылады қосылған кезде 0 болады. Сонда бізде қалатыны 8 минус С екен. Келесі 4-ші есептеді қарастыра кетейік. Тең жалғастырайын. Бірінші жақшаның алды плюс, сондықтан ішін еш өзгертпеймін. X минус N. Жақшаның алды плюс, онда да жақшаның ішін өзгертпеймін. M минус 5. Үшінші жақшада жақшаның алды минус, ішіндегін өзгертем. Яғни плюс M минус N болады. Минус N'ім плюс N болады. Сонымен X-қа ұқсас қосылғыш жоқ, онда X-тің өзін жазайын. Минус n'ға бар, плюс n бар. Таңбалары қарама қарсы, онда бұлар не істейді? Жойылады. M'ға ұқсас қосылғыш бар екен. Бұлардың да таңбасы қарама қарсы, онда бұлар да не істейді? Жойылады. Және минус 5 қана қалады. X минус 5. Осымен бұл тақырыптағы видео сабағымның бірінші бөлімі аяқталды. Келесі екінші бөлімге өтейік. Қалған есебін өздеріңіз шығарыңыздар.